Ақтөбе – бұл тарихы терең шаһар. Ақтөбе – бұл жігерлі жастықтың мекені. Ақтөбе – бұл риясыз махаббаттың тоғысқан ордасы. Ақтөбе – бұл жасыл желекті құтты мекен. Түнмен таласқан қала көркі көрген жанның қызығушылығын оятады. Арулары ажарлы, жігіттері жігерлі қаланың әлі де ілгері дамитынына сенім мол. Қойнауы қазынаға, тарихы дастанға толы мекенге ат басын бұрсаңыз, қашанда тың дерекке қанық бола аласыз. Халқы қарапайым, тәкаппарлықтың иісі де шықпайтын Ақтөбе қонақжайлығымен де мақтана алады. Байтақ даланың батысындағы батырлар мекені, ақ ниетті Ақтөбе.